Бұл дүниеден тағы бір соғыс ардагері өтті. Кешегі ұлы майданда от пен оқтың ортасында жүріп, ерліктің ерен үлгісін көрсеткен қарт жауынгерлер күн сайын азайып барады. Аптаның сейсенбісінде қазақ жұрты Шаймерден Сүйіндіков есімді ер жүрегінен айырылды. Қызылорда облысы Жаңақорған ауданының тумасы Зеңбіректің дәлдеушісі болған. Қызылорда облысы бойынша 150 мың жауынгер соғысқа кетіп, соның 60 мыңы елге аман оралған. Сол қаһармандардың жалғанның көбі кетіп, азы қалды. 94 жасында Жаңақорған ауданында тұратын майдангер Шаймерден Сүйіндіковтің жүрегі тоқтады. Еңбекке ерте араласып, 17 жасқа толмастан әскерге шақыртылған жауынгер 1943 жылы қан майданның бел ортасына барады. 900 күн мен түн жаудың қоршауында болған Ленинград қаласында Зеңбіректің дәлдеушісі болыпты. Одан кейін Литва, Эстония жерін жаудан азат етуге үлес қосқан. Тіпті Эстонияның тарту қаласында тартысып жүріп, бастан жарақат алады. Корабльден баттықпен корабльден екі рет аман қалдым. Оны айтпай ақ қояйын. Екі рет аман қалдым. Бірақ спасательный сүңгір қайық деген болады екен. Корабль батпақтарында келіп барып, трапымен ішіне енді бір 7-8 адам кетті, басқамыз барып. Жүгіріп келіп мініп. Сон бір жатаза Ленинградтан шықтық қой. Ол ара жағы 12 корабль Ленинградты аржағынан кәтеңізден самолеттен жібермейді үстінде 30-40-тан Зеңбіректер тұр. 1944 жылы ақпан айында Псков қаласында жаудан азат етем деп жүргенде тағы да ауыр жарақат алып Ленинградта емделген. Жеңіс туы желбіреген күні Шаймерден Сүйіндіков Германияның Курлянда жерінде соғыста аяқтайды. Фин Жапон елдерінде болған соғыста да ерлік көрсетіп, қызыл жұлдыз, бірінші дәрежелі Ұлы Отан соғысы, За Отвагу тағы басқа орден медальдармен наградталған. 1950 жылы туған өлкеге, яғни Қызылорда облысы Жаңақорған ауданына оралып, 40 жылдай совхозда әр салада еңбек етіпті. Ғұмырының соңғы күндеріне дейін тың жүріп, кітап оқып, соғыс жылдары жанына жалау еткен өлең жолдарын айтып, ұрыс даласындағы әрбір сәтті есіне алып отырды. Идем мы, идем, шагаем мы, шагаем против страшного смертельного войны, против страшного смертельного бою. Дорогая, родная, любимая, дорогая сестричка, дорогая братишка, умирать нам рановато. Жүзін қарттық басқан қария ән айтуды тоқтатқан емес. Бауырларын әркез айтып отыратын. Бір әке-шешеден туған 5 азамат соғысқа кетіп, соның екеуі ғана елге аман оралған екен. Осындай қасіретті көрген ардагер өскелең ұрпақ соғысты көрмесін, бейбіт күннен айырмасын деп тілек айтып отырды. Екі ұл бір қызды өсіріп, немере шөбере сүйді. Көрген адамын бейдетім, ой, 6-7 арасында кетсем армарым жоқ. Жолдастарым 48 жасында кетті, рахым. Біреуі 52 жасында кетті, біреуі 70 жасында кетті. Ал мен мұрау едім, рекорд болып тұрмын жағы. Өз осы біздің жағы судаты, бәрі 18 адам едік, 18 адамдан қалып отқан жалғыз мен. Бәрі кетті, жоқ. Елімді тиштік береке, молшылық болсын. Біздің кешегі 29-30 жылғы көрген ашарлық заманымызды кеше 40-45 жылғы болған қанды майлардар болмасын. Елімді тиштік береке, молшылық болсын. Аллаху акбар. Ұрпағымен мың жасайтын қария ұлан ғайыр жерді аманат етіп кеткен батырлардың бірегейі. Сондықтан осындай асыл сарбаздың аманатына қиянат түсірмейік. Ұлы Отан соғысының ардагері Шаймерден Сүйіндіковтің ерлігі ел есінде мәңгі қалады. Майдангердің жатқан жері жайлы болсын. Бағланбай Көбек, Қазақ жол, Рахманқұлов, Айғақ қоғамдық телеарнасы.